мүліктік және онымен байланысты мүліктік емес жеке қатынастарды реттейтін құқық саласы азаматтық құқық бұқаралық ақпарат құралдарының адамның ойлауына ерекше сана мен құндылықтарды қалыптастыруға зор әсерін тигізетін қызметі идеологиялық бұл жердегі бұқаралық ақпарат құралдары дегеніміз мерзімді баспасөз басылымы радио және теледидар бағдарламасы кино құжаттама дыбыс жазбасы және көпшілік қол жеткізе алатын телекоммуникациялық желілердегі интернет және басқалары веб сайттарды қоса алғанда бұқаралық ақпаратты мерзімді немесе үздіксіз жария таратудың басқа да нысандары әрбір азаматтың тарихи және мәдени мұралардың сақталуына қамқорлық жасауы тарих пен мәдениет ескерткіштерін қорғауы міндет қазақстан республикасының конституциясында азаматтардың құқықтарымен қатар міндеттері де көрсетілген 34 38 баптарда адамның міндеттері мемлекет белгілеген және заңда бекітілген қоғамба қажет лайықты мінез құлық түрлері мен шаралары басқаша айтқанда міндеттер адамның жүзеге асыруы тиіс әрекеттері осы тарихи және мәдени мұралардың сақталуына қамқорлық жасау тарих пен мәдениет ескерткіштерін қорғау қазақстан республикасы конституциясының 37 жетінші бабында көрсетілген олар тек заңды және өзінің құқықтық білімін басшылыққа ала отырып сырттан қандай да бір тараптардың ықпал етуінсіз шешім қабылдайды деген анықтамаға сәйкес қағидат судьялардың тәуелсіздігі судьялар тәуелсіз судьялар тәуелсіздігі қамтамасыз етіледі судьялардың қол сұғылмаушылығымен судьялар қоғамдастығы органдарын құрумен судьяларды материалдық және әлеуметтік қамтамасыз етумен судьялардың орнынан түсу құқығымен сот төрелігін жүзеге асыруда қатаң регламенттелген рәсімдермен және тағы басқалар конституциялық құқық әдістері бойынша адамдардың табиғи құқығы танылады тану әдісінде конституциялық құқықтық қатынастардың әдістерінің төрт түрі бар міндеттеу әдісі тыйым салу әдісі тану әдісі рұқсат беру әдісі бәрін қосқанда бұл әдістер императивті әдістің көрінісі болып табылады тану әдісі мемлекет адамның табиғи құқығын таниды қазақстан республикасы конституциясының 12 екінші бабы екінші тармағы адам құқықтары мен бостандықтары әркімге тумысынан жазылған олар абсолютті деп танылады олардан ешкім айыра алмайды заңдар мен өзге де нормативті құқықтық актілердің мазмұны мен қолданылуы осыған қарай анықталады жеке және заңды тұлғаларға сотқа дейінгі және сот тәртібімен ықпал ету тәсілі әкімшілік мәжбүрлеу экологиялық құқықта қоғамдық қатынастарға әсер ету үшін қолданылатын амалдар императивтік диспозитивтік экологиялық құқықта қоғамдық қатынастарға әсер етуде императивтік және диспозитивтік амалдар қолданылады императивтік немесе әкімшілік құқықтық әдіс билік пен оның қоластындағылардың қарым қатынасына негізделген мұндағы субъектілер тең жағдайда болып отыр бұларға қылмыстық әкімшілік процессуалды құқық нормаларын жатқызуға болады диспозитивтік немесе азаматтық құқықтық әдіс тараптардың теңдігіне қоғамдық қатынастарды реттеудің экономикалық құралдарына негізделген ауыр қылмысты анықтаңыз қарақшылық қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 192 тоқсан екінші бабында көрсетілген. Азаматтар мен шенеуніктердің өзара әрекеттестігінен туындайтын жемқорлық түрі тұрмыстық сыбайлас жемқорлықтың үш түрін бөліп көрсетуге болады тұрмыстық іскерлік саяси тұрмыстық сыбайлас жемқорлық қатардағы азаматтар мен шенеуніктердің өзара әрекеттестігі нәтижесінде туындаған жемқорлық бұл азаматтардың лауазымды қызметкерге және оның отбасы мүшелеріне әртүрлі сыйлықтар жасауы және қызмет көрсетуі бұл денсаулық сақтау білім беру сот ісі әртүрлі тіркеулер әскер қатарына шақыру құқық қорғау қызметі салалары іскерлік сыбайлас жемқорлық билік пен бизнестің өзара әрекеттестігі нәтижесінде туындайтын жемқорлық саяси сыбайлас жемқорлық биліктің жоғарғы эшелонындағы жемқорлық азаматтық құқықтың мақсаты субъектілердің заңды мүддесін қорғауды жүзеге асыру авторлық құқық объектісі әдеби туынды ал мынау ту елтаңба қаражат орден бұлар авторлық құқық объектісі болып табылмайды жас аналар әдетте студенттер немесе кәмелетке толмағандар материалдық жағдайлары шешілгенге дейін өз балаларын уақытша береді сенім үйіне азаматтық құқықтық қатынастар субъектісін анықтаңыз заңды тұлғалар азаматтық құқықтық қатынастар субъектілернің мынадай түрлері бар жеке тұлға заңды тұлға мемлекеттік әкімшілік аумақтық бірліктер азаматтық құқықтық қатынастардың негізгі қатысушыларының бірі заңды тұлғалар болып табылады қазақстан республикасы азаматтық кодексінің 33 үшінші бабы бойынша заңды тұлға деп танылатын ұйым меншік шаруашылық жүргізу немесе жедел басқару құқығында оқшау мүлкі бар және сол мүлікпен өз міндеттемелері арқылы жауап беретін өз атынан мүліктік және мүліктік емес жеке құқықтар мен міндеттерге ие болып оларды жүзеге асыра алатын сотта талап қоюшы мен жауапкер бола алатын ұйым заңды тұлғаның дербес балансы немесе сметасы болуға тиіс заңды тұлғаның құқық қабілеттілігі және әрекет қабілеттілігі мемлекеттік тіркеу сәтінен бастап пайда болады заңды тұлғалардың екі түрі бар коммерциялық және коммерциялық емес коммерциялық басты мақсаты пайда табу бұған жататындар мемлекеттік мекемелер шаруашылық серіктестіктер акционерлік қоғамдар өндіріс кооперативтері коммерциялық емес бұлар пайда табуды негізгі мақсат етіп қоймайды бұған жататындар мекемелер қоғамдық бірлестіктер қоғамдық қорлар діни бірлестіктер және тағы басқалар террористік және экстремистік қылмыстық істерді қарастыра алмайды алқабилер қазақстан республикасы конституциясының жетпіс бесінші бабына сәйкес елімізде алқабилер алқасы жұмыс істейді алқабилер сотында өлім жазасы немесе өмір бойы бас бостандығынан айыру жазасы туралы қылмыстық істер талқыланады алқабидің құрамына бір судья және оның он алқа мүшесі кіреді қазақстан республикасында 2006 жылға 16 жылғы қаңтарда алқабилер туралы заң қабылданды алқабилердің екі түрлі үлгісі бар құрлықтық және ағылшын саксондық құрлықтық үлгіде төрағалық етуші судья алқабилермен бірге сотталушының қылмыс жасап жасамағанын анықтап қана қоймай сондай ақ жаза тағайындайды ағылшын саксондық үлгіде Алхабелер күдіктілердің кінәсі туралы мәселені шешеді бірақ олар үкім шығаруға қатыспайды қазақстанда құрлықтық ал ресейде ағылшын саксондық үлгідегі алхабилер соты жұмыс істейді алқабилердің қатысуымен қаралатын қылмыстық істер келесідей аса ауыр қылмыстарды қарастырады қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің жүз жиырма бабының үшінші бөлігі бірінші тармағы қылмыстық топ жасап адам ұрлау қазақстан республикасы қылмысты кодексінің жүз жиырма сегізінші бабының төртінші бөлігі бірінші тармағы адам саудасы адамды қазақстан республикасының шегінен тысқары жерге әкету қазақстан республикасына әкелу немесе қазақстан республикасының аумағы арқылы тасымалдау қазақстан республикасы қылмысты кодексінің үш де бірінші бабы құқық қорғау органы арнаулы мемлекеттік орган қызметкерінің әскери қызметшінің жануарлар дүниесін қорғау жөніндегі мемлекеттік инспектордың өміріне қол сұғушылық келесідей қылмыстық істерді қарастырмайды бейбітшілік пен адамзат қауіпсіздігіне қарсы қылмыстар қоғамдық қауіпсіздікке қарсы қылмыстар террористік және экстремистік қылмыстар әскери соғыс уақытында немесе орыс жағдайында жасалған қылмыстар төтенше ахуал кезінде Емесе жаппай тәртіпсіздік барысында адам өлтіру соттылық тұлғаның белгілі бір істі шешу үшін қандай сотқа жүгінуі керектігін көрсетеді қазақстан республикасы қылмыстық процесс кодексінің 27 жетінші бабы тараптардың келісімімен аталған істің аумақтық соттылығын өзгерту келісілген соттылық келісілген соттылық тараптар өздерінің келісімімен аталған істің оның ішінде сот талқылауына дайындау кезеңіндегі істің де аумақтық соттылығын өзгерте алады. істің барлық мән жайын жан жақты әділ тексеруге бағытталған әкімшілік іс жүргізу қағидаты объективтілік шындықтың объективтілік қағидаты істің барлық мән жайын жан жақты және әділ тексеру керектігін білдіреді бұл қағидат құқық қолданушыны нақты істі қарағанда ондағы барлық іске қатысты дәлелдемелер мен айғақтарды пайдалануға және дұрыс бағалауға міндеттейді Біркен ұлттар ұйымы бас хатшысының орынбасары женевадағы бөлімнің директоры болған қазақстандық саясаткер қасым жомарт тоқаев 2011 жылғы наурызда қазақстан мен біркен ұлттар ұйымы тарихында тұңғыш рет қазақстан республикасының сыртқы істер министрі қасым жомарт тоқаев біркен ұлттар ұйымы бас хатшысының орынбасары біріккен ұлттар ұйымының женевадағы бөлімінің директоры болып тағайындалды 2013 жылдың 16 қазанына дейін біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы пан ги мунның мойындағанындай осы лауазымда жұмыс істеген қасым жомарт тоқаев біріккен ұлттар ұйымының женева кеңсесінің соғыстан кейінгі кезеңдегі ең табысты басшысы болып табылады қасым жомарт тоқаев 2019- жылдың 9 маусымында қазақстан республикасының президенті болып сайланды біріккен ұлттар ұйымының білім ғылым және мәдениет мәселелері бойынша мамандандырылған мекемесі юнеско ұйымның мақсаты білім ғылым және мәдениет саласында мемлекеттер мен халықтардың ынтымақтасуын кеңейту арқылы бейбітшілік пен қауіпсіздікті нығайтуға қолдау көрсету әділдіктің және заңның сақталуын біріккен ұлттар ұйымы жарғысында көрсетілген нәсіліне жынысына тіліне дініне қарамастан барлық ұлттардың адамның құқықтары мен негізгі бостандықтарын құрметтеуді қамтамасыз ету Ойым 1945 жылы 16 қарашада құрылған штаб пәтері парижде орналасқан партиялардың саяси жүйеге қатысты бөліну түрлері жүйелік жүйеден тыс жоғары заңдық күші бар ресми актілермен байланысты құқықтық мемлекет қағидаты заңның үстемдігі заң жоғары заңды күші бар ресми акт заңдар парламентте қабылданады құқықтық мемлекеттің мәні заңдардың табиғатынан олардың заңдылық сипатына сәйкестігінен көрінеді ол адамның құқықтары мен бостандықтарын қамтамасыз етуге бағытталған көрнекті неміс ойшылы гегель үлгілі заңдар мемлекеттің өркендеуіне әкелсе еркін меншік оның жарқырауының басты шарты деп атап көрсеткен міндеттемелік құқықтық әдістер меншік иесіне келтірілген зиянды өтеу туралы талап негізсіз сатып алынған емесе сақталған мүлікті қайтару жөніндегі талап келісімшарт бойынша пайдалануға арналған заттарды қайтару жөніндегі талап бірінші қабатта тұратын д дан с мен в деген азаматтардың ағаштарды терезелеріне жақын жерге заңсыз отырғызғаны туралы талап арыз түсті ағаштар талап қоюшының пәтеріне жарық түсуіне кедергі келтірді соның салдарынан тұрғын үй күн сәулесімен емдеу инсоляция, нормативтері бұзылды талап қоюшы д ағаштарды қайта отырғызу талабынан с мен в бас тартты сот іс бойынша мән жайлармен танысып мынадай шешім қабылдады жауапкерлер с мен ның отырғызған ағаштары табиғи және жасанды жарықтандырудың санитарлық гигиеналық нормаларын бұзады бұл талап қоюшының пәтердің табиғи жарығын пайдалану құқығына нұқсан келтіреді сот айыпталушыларға ағаштарды басқа жерге отырғызуды міндеттеді мән мәтінді пайдаланып меншік құқығын қорғаудың міндеттемелік құқықтық әдісті анықтаңыз меншік иесіне келтірілген зиянды өтеу туралы талап мән мәтін негізінде екі немесе одан да көп адамның азаматтық құқықтар мен міндеттерді белгілеу өзгерту немесе тоқтату туралы келісімін анықтаңыз шарт мән мәтін негізінде негізсіз сатып алынған мүлікті қайтару туралы талап берілетін жағдаятты анықтаңыз бөтен біреудің каспи қосымшасын пайдаланып тауар сатып алса. Мән мәтін негізінде мүлік иесіне келтірілген зиянды өтеу туралы талап берілетін жағдаятты анықтаңыз зат зақымданғанда немесе жойылғанда мән мәтін бойынша дұрыс дәйектерді анықтаңыз бірінші заң мүліктік зиян келтірген тұлғаға Зияның орнын толтыруды міндеттейді мүлікті жалға тұлғаның келтірген зиянын жалға беруші өтеуге міндетті міндеттемелік құқық азаматтық кодекспен тығыз байланысты негізсіз сатып алынған мүлік үшін тек тәртіптік жаза беріледі бұл жерде в нұсқасы дұрыс дұрыс дәйектер заң мүліктік зиян келтірген тұлғаға зиянның орнын толтыруды міндеттейді Міндеттемелі құқық азаматтық кодекспен тығыз байланысты авторлық құқықпен қорғалмайтын жалпы игілік үшін қолданылатын туындылармен байланысты құқықтар сабақтас құқық қазақстан республикасында еңбек дауларымен байланысты негізгі ұғымдар еңбек арбитражы келісім комиссиясы СОТ төрелігін жүзеге асыратын адам судья сот төрелігін тек қана сот жүзеге асырады азаматтық іс жүргізу құқығының негізгі қағидаттары салалық конституциялық конституциялық қағидаттарға сот төрелігін тек қана соттың жүзеге асыруы соттардың сайланатындығы тағайындалатыны және ауыспайтындығы соттардың тәуелсіздігі және тек қана заңға бағынатындығы сот пен заң алдында бәрінің тең болуы салалық қағидаттарға жеке тұлғаның ар абыройы мен қадір қасиетін сыйлау сот процестеріндегі ашықтық сот ісін жүргізу тілі жатады 2010 жылы еуропада қауіпсіздік пен ынтымақтастық ұйымына төрағалық еткен мемлекеттер. Қазақстан Жеке тұлғаның әрекет ету саласы бойынша кепілдіктері мемлекеттік халықаралық Қылмысты ашуға көмектесетін жағдаяттар қылмыстық жолмен табылған заттарды қайтару жасалған іс әрекеттің барлық жағдайларын жасырмай айту қатысқандарды қылмыс жасау құралдарын көрсету 14-18 жас аралығындағы балалардың азаматтық мәмілені жасауына жазбаша келісім беретін тұлғалар қамқоршылары ата анасы қылмыстық процестегі жеке бастың абыройы мен қадір қасиетін құрметтемеу қағидатына жататын әрекеттер баланы асырап алу туралы құпия ақпаратты тарату өзгенің компьютерлік логин паролін иемденіп алу әлеуметтік желіде өзгенің жеке мәліметтерін жариялау әкімшілік құқық бұзушылықтың түрлері қоғамдық көлікте ақы төлеуден жалтару тиісті емес жерден жолдан өту қоғамдық орындарда демалыс орындығын бүлдіру